Қазақтың мақал мәтелі, казахские пословицы и поговорки. Шешеннің тілі, шебердің бізі. Язык Златоуста, шило швеца. Жақсы адам тауып айтады, жаман адам итше қауып айтады. Умный уместно слова подбирает, глупый, как пес, словами кусает. Өсекшінің тілі қышып тұрады, чешется вечно язык шептуна. Көп сөз есекке жүк, суесловие седока лишний груз для ишака. Ділмардың сөзі ұстаның бізінен өткір. Слово словесника острее шила ремесленника. Жаман сөз жанға кірген тікен, жақсы сөз таптырмайтын ем. Дурное слово для души заноза, доброе слово лечебная доза. Кемеңгердің артынан көп ереді, сүмелектің артынан сөз ереді. За гением следует толпа, за пронырой плетется молва. Құлаққа кірген суық сөз көңіліңе барып мұз болар. Холодное слово в ухо войдет, достигнув души, превращается в лед. Пышақтың өткірі жақсы, сөздің қысқасы жақсы. Хорош острый нож, короткий сказ также хорош. Қышыған жерден қол кетпес, қышытқы жерден сөз кетпес. Трудно не чесаться, когда чесотка, чешется язык, не сдержится глотка. Сценарийдің авторы аударған, оқыған Бекет Карашин. Автор сценария, переводчик и чтец Бекет Карашин.